Продолжаем наш жаркий турнир «Октагон-61». И прямо сейчас поединок в легком весе. И первым в синий угол клетки приглашается боец из Узбекистана. Поприветствуйте его, Абдималик Ярбутаев! Кештің 6-шы жекпе-жек, құрметті көрермен, Абдималик Ярбутаев назарларыңызда 2023 жылдың қыркүйек айында өзінің кәсіпқой өмірдегі алғаш жекпе-жегін өткізген болатын Аббас Елбоевты бірінші раундта техникалық нокаутпен ұтқан спортшы. Бұл жекпе-жек жеңіл салмақта, яғни 70.13 келі салмақ дәрежесінде өтетін болады. Спорттағы жолын бірден ММА-ден бастаған, яғни тағы зәмбеліп спортшы болу керек. Дене бітімі де жақсы екен, бұл салмақ дәрежесі үшін бойы сәл аласа болмаса, я 74 сантиметр. Внимание, красный угол клетки, его соперник это спортсмен из Кыргызстана. Встречайте, Марлен Ченишуло! Он тоже жастар дебютант. Назарларыңызда Марлен жеңісұлы өзінің кәсіпқой мейді ең алғашқы жекпе-жегін өткізгелі отырғанына қарамастан міне андеркартты жабатын жекпе-жектердің бірінде. Бұл 6-шы жекпе-жек, естеріңізде отырайын, бұдан кейін тағы бір айқас тамашалаймын. Сонымен біз андеркартты да жабатын боламыз, құрметті көрермен. Марлен жеңісұлы. Марлен. Көрсеңіздер. Бірден ММА-ден бастаған өзінің яғни қарсыласы сияқты Марлен жеңісұлы жан жақты әмбебап болу керек, бірақ бойшаң дедік, е 180 сантиметр деген әрине жеңіл салмақ үшін өте жақсы көрсеткіш. Бұдан да бойшаң жігіттер болды, бірақ 180 сантиметр жақсы бір басымдылық болу керек бой ұзындығы. Марлен жеңісұлы бұны толықтай қолдана алады ма, сәл уақыттан кейін білетін боламыз. Внимание, представление бойцов. Синий угол клетки. Бойцу 26 лет. Рост его 174 сантиметра, вес 70,5 килограмма. Его профрекорд 1 бой, 1 победа. И он представляет Узбекистан. Встречайте, Абдималик Ярбутаев!
Красный угол клетки, его соперник бойцу 19 лет, рост его 180 сантиметров, официальный вес 76 килограмма. У него сегодня профессиональный дебют в клетке. Боец представляет Кыргызстан. Встречайте, Марлен Ченичело! Мы желаем спортсменам удачи. У вас будет 3 раунда по 5 минут. Рефери в клетке Халил Мамиев. Бойцы правила знают. Правила уже лучше. Это уже полно. Халил Мамиевтің соңғы нұсқамаларында тыңдап үлгердік. Абдымалик Ярбутаев, Марлен Женісұлы. Время первый раунд. Потерял вас он друг пойдва. Дени вот именно раунда. Крюски видим сияхты куриган. Вот и Джинаха Емниркин. О, блин. Ай, сах полугрек казар. Ереже бузда, бузда, бузда. Ереже. Земен соққан гордыңыздер. Партер дежа салынды. Қарсыласының дізесі жерге тиіп тұрған болатын. Бұл жерде енді бақытын алуы Марленнің ауыр соққы болған жоқ. Ербутаев бұқыртқан жоқ. Тұрып кетті бірден. Ой, тамаша! Мынадай соққылар қазір шынында. Нәтиже беру ықтима. Ал күресе бастады. Әрине, әрине. Мынадай соққылардан кейін қалай күреспейсің. Қараңыздар. Бірден е міне. Партерде де уақыт жоғалтып жатқан жоқ. Жеңісұлы бірден әдіс жасаудың жолын іздеп отыр. Алла, Ербутаев болса қазір жоғарыдан айналып өтіп. Ой, тамаша. Бекмаунт және тындыралады ма? Жоқ. Матанео, да? Деп атайды. Бразилиялықта бұл позицияны. Арыстанды өзіне бағындыру деп аударуға болатын шығар. Бірақ позицияны ұстап қала алмады. Мойынды да әрине ұстай алмайды. Жерде қатты. Ой, мына жерде міне шығарып үлгерді қазір. Өзі басты қарадан беріп қоя жерде да. Жеңісұлы бірақ өзімізді қорғанып шыға алды. Бұл мынадай қарқынмен жігіттер. Ой, тамаша. Земен соққы кетті. Жекпе-жекті мерзімнен бұрын аяқтап тастауға да ниетті деп ойлаймын. Көре жатамыз. Не бар, 2-ақ минут артта қалған, бірақ 2 минуттың ішінде не көрсетпеді бізге жігіттер. Иә, мынадай қарқыннан кейін үзіліс қажет. Екеуі де қарқынды сәл бәсеңдетті. О, ұстап алғаннан кейін қазір қалай кетті бірден. Қолдары қысқа әрі жуан Ербутаев. Сондықтан ауыр соққы салып жібереді. Тейкдаун жасауға мұршасы жетеді ме бұл жолы? Артып алды, иә. Бірақ ұстап қала алады. Тамаша. Ал енді жақсы мүмкіншілік бар. Енді соққыны салған кезде аямай салады екен, иә, шынымен де. Өзбек спортшысы. Рефери бірден ескерту береді, егер партерде белсенділік болмаса. Абдымалик. Жақсы, тағы да бэкмаунт, бірақ екі аяқты әлішке салған жоқ. Ой, тамаша. Тағы да міне, қараңыздар, шығып алды. Енді қорғана алады ма? Біраз шаршады ғой жеңісі. Екі аяқты да мықтап салып алды. Қайта-қайта міне, мойынға бас салады. Жібермейді мойынды. Міне. Ал мына ракурс сәл ыңғайсыз, иә, мойынды толықтай алды ма екен бұл жерде? Жоқ, ала алмаған екен.
қоймайды, қайта-қайта. Енді мойында алған жоқ, бірақ басты толықты. Е, міне, қылқындыру әдісі енді жүзеге асуы мүмкін. Белдің көмегі қажет. Аяқпен созып берілді Марлен және Абдымалик Ярбутаев. Қалай сәтсіз бастап еді, өзбек жігіті. Бірақ міне жеңісті жұлып алды, десем де артық айтпаспын. Аяқпен қаншама соққы, қабақтанған кеткен екен. Көрсеңіздер. Міне осылайша бізде құрмет көрімен 6-шы жекпе-жек өз мәресіне жетті. Біз қазір андеркартты жабамыз келесі. Ал Марлен жеңіс ол үшін бұл сәтсіз дейді. Өте бір сенімді бастап еді. Тіпті қарсыласын бір менсінбеген сияқты болып көрінді. Қалай ойлайсыздар? Өз пікірлеріңізді де жаза отыруды ұмытпаңыздар. Міне, дәл осы сәтте қылқындыра бастаған болар. Қолдары жуан әрі қысқа деп айттық. Қолдары мықты екенін көрдіңіздер. Күші бар енді. Бір мықтылап, жақсылап алып еді, жіберген жоқ қарсылас. Внимание! Время остановки боя 3:59 первого раунда. Удушающим приемом победу одержал Абдымалик Ярбутаев! Узбекистан! Аплодисменты его сопернику Марлен Чинишулу, Кыргызстан!